Сәттіңдер, балапандар. Бір, екі, үш. Ойға жина күш. Жарайсыңдар, балапандар. Ка, ка. Арлан, келе ғой, мә. Армысыз, ата? Бар бол, бала. Өркенің өссін. Ей, малдерс қайда? Болатжан, шаршасаң қымыз ішіп әлденіп ал. Қазір, ата, мына жерді жинап ала қояйын. О! Ей, құрт, бұрсық, тұрыңдар. Не боп қалды тағы да? Не болған бәріңе? Мен сендерді ойнайық деп ояттым. Ойбай, сөйлейтін бауырсақ. Қорықпа, қымыз, мен де сөйлей алам. Ей, есерсоғай, ойының қанбады-ау сенің де. Одан да әлемде не боп жатыр екен, соны айтайық. Газетке не жазыпты, соны оқиық. Қане, қане? Ей, бауырсақ, тұр былай, газетті май қыласың. Қазақстан үкіметі мемлекеттік тіл туралы... Иә, мемлекеттік тіл туралы жаңа бағдарлама қабылдады. Келешекте барлық қазақстандықтар қазақша сөйлейтін болады. Әрі қарай. Рас па? Әрине рас. Астана қаласы. Ей, құрт, сен ежелеп оқи алмай мыжып кеттің ғой. Әкел, өзім оқиын. Мынау белгілі, Абай жөнінде жазыпты. О, Қазақстан бренді. Қазақстан. Ей, асық, газет не дейді? Мәссаған, Қазақстан брендін қалыптастыру жөнінде айтылып жатыр. Бренд деген не? Естісем құлағым керең болсын. Сабыр етіңдер, сабыр. Менің түсінігім бойынша, Қазақстанда қандай затымызбен немесе дүниемізбен әлемге таныта аламыз. Міне сол нәрсені бренд деп айтады екен. Мысалы, мен асық ұлттық ойынға жатамын. Мына қазақ даласынан шыққан барлық ұлы адамдар мен батырлар бала кезінде менімен ойнап өскен. Сол үшін мен бренд бола аламын. Ал мен қымыз адамға күш, қуат берем. Бренд болуға мен лайықпын. Мені айтсаңшы, ешқашан ескірмеймін. Күшті азықпын. Брендке мен лайықпын. Ау, жігіттер, енді ата-бабамыздан бастап осы күнге дейін дастархан төрінен түспеген бауырсақпен қалай таласасыңдар? Босқа таласпайық. Айта берсең, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген. Бәріміз де мақтауға лайықпыз. Одан да төрелік сұрап, біреуге жүгінейік. Кімге жүгінеміз? Кім айтады? Анау тұрған көненің көзі ескі трактордан сұрайық. Кеттік! Мен айтамын өлеңді, толағынды түренді, біз боламыз қазақтың мақтанышы бренді, әрқайсымыз бір төбе, қастерлеген халқымыз. Мен бауырсақ МС үреңді, қазақтың менде бір бренді, бауырсақта құртта қымызда, бренд боламыз деп жүренді. Алақайлап жүрген асықта, бренд болам деп асықпа. Құрта қандай болып жүрсең де, жігеріңді тез жасытпа. Арамызда бойы да ойды үлкен өзіңсің ғой. Домбыра, жол қысқарсын, әңгіме айтсаңшы. Олай болса, мен сендерге өз атамнан естігенімді айтып берейін. Менің атамды Құрманғазы Диналардың өзі ұстаған екен. Қос ішек бір шанақтан шыққан дыбыс мына даланы бойлап ұшқан деседі. Осылай болған екен. Ғажап! Қандай ғажап оқиға! Мұны мультфильм етіп жасау керек. Керемет! Белі ғыр-ғыр сықырлап. Я, айта беріңдер, балалар. Не шаруамен келдіңдер? Тақа, біз сізді ескінің көзі көпті көрген деп келіп отырмыз. Жас үлкен деп сыйлап алдыма келгендеріңе рахмет. Айта бер. Айтсақ, алдыңызға жүгініп келдік. Арамызда қазақтың мақтанышы болуға кім лайық? Соны айтыңызшы. Ал енді мен осы зауыттан жаңа шығып, осы ауылға келгенде сонау тұрған бәйтерекке ассалаумағалейкум ата деп амандасып батасын алған. Содан бері бір ғасыр өтті. Сол бәйтерек әлі де жайқалып тұр. Сендер соған барыңдар. Көпті көрген қария солақ болар. Құп-құп-құп-құп-құп-құп. Жүріңдер. Кеттік. Қане. Текті жерден шыққаны көрініп тұр. Өзі сүп-сүйкімді екен. Ұрыны қараңдар, ұрыны қараңдар, ұстаңдар оны. Ұстаңдар, жібермеңдер. Асық қайда? Асықты қараңдар. Қашыңдар. Бәле. Қаш, қаш. Ай, ай, ай. Тоқтаңдар! Құлайсыңдар, құлайсыңдар! Тоқтаңдар! Жарайсың, домбыра! Қаш, қаш! Бәле! Рахмет саған, Асық. Мына бәледен әзер құтылдық ау. Әне бәйтерек. Ұйықтап қалған ба немене? Оятайық та? Бәйтерек ата. Рахмет, рахмет, қарақтарым. Қазақтың игі жақсылары жиналып қалыпсыңдар ғой. Ал айтып отырыңдар, құлағым сендерде. Айтсақ алдыңызға ақиқат іздеп келдік. Арамызда қайсымыз қазақ халқының мақтанышы болар брендке лайықтымыз? Соны айтыңызшы. Иә, турасын кесіп айтыңыз, біз сізге ренжімейміз. Балаларым ай, мені қай бір билік айтар дейсіңдер. Негізі көп жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра деген бар ғой. Сонау көктегі қалықтап жүрген қыран досымнан сұрайық. Ей, қыран, естимісің? Мен сендерді естіп те көріп тұрмын, бәйтерек. Ол үшін Астанаға барып, жаңа заманның бәйтерегінен сұрау керек. Бұл сұрақтың жауабын берсе, сол ғана бере алады. Онда бізді сол бәйтерекке алып баршы, қыран. Қандай керемет, жерде мен сияқты домалақ екен ау. Құрметті жолаушылар, біз ұшып келе жатқан Эйр Қыран ұшағы Астана қаласына жақындап келеді. Белдеріңізді бекем буып, қонуға дайындалыңыздар. Қыран, қалай, дұрыс айттым ба? Иә, Астанаға жақындап келеміз. Анау тұрған Ақорда. Менің білуімше, онда қазақтың тұңғыш президенті отырады. Бренд болуға ол да лайықты тұлға. Ал анау Ақорданың төбесіндегі қыранның бейнесі емес пе? Қыран, онда сен де бренд болуға лайықтысың. Жоқ, Мен Қазақстанның туында бейнеленгенмін. Маған сол құрмет те жетеді. Ал мынау біз іздеп келе жатқан бәйтерек. Қазір қонамыз. Қандай алып! Ассалаумағалейкум, біз сізге жүгініп келдік. Уағалейкум ассалам, өңшең қазақтың мықтылары жиналыпсыңдар ғой. Біз өзара кім қазақтың бренді бола алады деп таласып жатырмыз. Көпті көрген бәйтерек сізге келдік. Төрелігін айтыңыз. Бұларың дұрыс болған екен. Бүгінде әлем таныған Қазақстанның елордасы Астанаға қош келдіңдер. Ал енді қазақ брендіне кім лайық дегенге келсек, менің айтарым, барлығың да лайықтысыңдар. Ата-бабаларымыздың өмірін, бүгінгі ұрпаққа жалғап отырған қасиеттеріңе мен басым дейіп, құрметпен қараймын. Сол үшін еліміздің мәртебесін көтеруге барлығымыз бірдей ат салысайық. Менің төрелігім осы болсын. Алақай, алақай, алақай! Өте дұрыс шешім. Қара қылды қақ жарды деген осы емес пе? Мен айтайын өлеңді, құлағыңды түренді. Біз боламыз қазақтың мақтанышы бренді. Әрқайсымыз бір төбе, қастерлеген халқымыз. Бізбен бірге өркендер, әдет ғұрып салтымыз. Салт дәстүрлі жақтаған қазағым мен мақтанам. Ата-бабам мұрасын қастерлеген сақтаған. Қазақстан үйіміз, қара жорға биіміз, шар тарапқа шалқысын, домбырада күйіміз, өсе берсін өркендеп, егеменді еліміз, салт дәстүрлі дәріптеп, ән салайық келіңіз.